Сайрам ауданында өңірлік өнім көлемі 203,1 миллиард теңгеге жетіп, өсім 19,2% құраған. Басым бөлігі ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, сауда, құрылыс салаларының үлесінде. Биылғы жылдың қорытындысымен жалпы өңірлік өнім көлемін 269 миллиард теңгеге жеткізіп, 12% өсімді қамтамасыз ету жоспарланған. Соңғы 4 жылда өзіндік кірістер 2 есеге ұлғайған. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдың төрағалығымен аудан қалаларының даму жоспары талқылап, бекіту жұмыстары жалғасуда. Сайрам ауданының әкімі Арман Сәбитов ауданның 2030 жылға дейінгі даму жоспарын баяндады. Жиында экономика, ауыл шаруашылығы, кәсіпкерлік, туризм салалары дамытып, жұмыспен қамту үшін тиісті басқарма басшысының ұсыныстары қаралды. Облыс әкімі аймақта өндіріс орындарын арттырып, инфрақұрылым жүйелерімен қамтуды тапсырды. Сонымен қатар қайта өңдеу өнеркәсібіне де ден қою қажеттігін ескертті. Түлкі басты көріп атыр, мен алма төгіліп жатыр, бір не деген алманы көрдіңдер ма? Соны не үшін, өйткен переработка жоқ қой, ана пюре бар, неше түрлі нәрселер бар сейтін. Ешқайсын қолға алмай жатырмыз қой. Целі ғой, соларды переработка болатындарды іздеу керек. Сосын сендерде ол өзімен өзі келіп жатқан нелер ғой, өздерін іздеп жатқан инвесторларым жоқ қой. Ол тағы бар ғой, іздену керек. Аудан әкімінің айтуынша, негізінен сүт, ет шаруашылығына маманданған тамақ өнеркәсібі дамыған аудандардың бірі және кәсіпкерлік белсенділігі жоғары. Аудан халқының тығыз орналасуына байланысты тұрғын үй құрылысы үшін берілген жерлердің инфрақұрылым жүйелерімен қамтылмауы, инфрақұрылым жүйелерінің тозуы мен электр қуатының тапшылығы байқалады. 2025-30 жылдары 1,720 миллиард теңге инвестиция тарту жоспарлануда. Осы бағытта инвестициялық жобалар пулы қалыптастырылды, яғни алдағы 6 жылда құны 1,1 триллион теңге құрайтын 105 инвестициялық жобаны іске асыру нәтижесінде жалпы 6000-нан астам жаңа жұмыс орындарын құру жоспарланып отыр. Облыс бойынша халқы ең тығыз орналасқан Сайрам ауданы экономикасының өсу резервтерін тиімді пайдалану және жаңа өндірістерді іске қосу есебінен өнеркәсіп өнім көлемі 2030 жылға 3,7 есеге немесе 205,4 миллиард теңгеге жеткізу жоспарланған. Яғни жоспар бойынша 6 жылда 635,1 миллиард теңгенің өнімі өндірілмек. Кенжехан Дүйсенбі, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.